бір күні жаңағы кішкентай кезім әкеммен мал айдап келе жатырмыз. Енді бізде көшпенді тірлікті көрдік, түйемен көшеміз жон жайлауға. Сосын жаңағы өзеннен жайлауға көлдің жағасына мал айдап келе жатқан кезде әкеммен сол 6-7 жасым болу керек. Жаңа өзіме Бәсірет айыма ерттеп берген, өзімді қысқартып. Сосын жаңа әкеме әңгіме етіп келе жатыр. Балам, мынау алдымыздағы үлкен тау, Жаматы деген тау. Мына көлдің аты Байнұр деген көл, Байкөл деген қазақша. Жаңағы Жаматы деген ол моңғолдың сөзі, бұл Ешкілі деген тау. Сосын мен бала түйсігім ғой. Әкемнен сұрайын, неге бұл жердің аттарының бәрі неге моңғолша? Сол кезде мен енді көзім ашқалы көргенім қазақ, туғалы білетін жалғыз тілім қазақ тілі. Сонда әкемнің айтқаны ғой, мен білмейді екенмін. Балам, біз Монғолия деген мемлекетте тұрамыз. Бұл жер, ел бәрі моңғолдық. Сондықтан сенің Қазақстан деген ата жұртың бар алысты. Сол жерде бүкіл жердің аты, бүкіл көлдің аты, елдің бүкіл жағдайы қазақша. Бұл жаңағы Қазақстан әлі тәуелсіздік алмаған 80 жылдардың аяғы орта шені болады. Мен сонда бірінші рет әкемнің сол менің Монғолияда тұратын қазақ екенімді түсінгем. Ана бір жылы ауылға барғам, ілгері жетеле білкімді ой, дауылда қалған, жауында қалған, жерден таяқ жеген жұртым ғой. Ауылға барғам, бал күнім даңсап, көзімді сулап көне жұрт, бастырма бедің тағдырым жаңсақ, көне жұртқа атан шөгеріп. Қиялым әлпеште бердөстігімді, шалғұйрық таймен шаңдатқан, көл жағалаған көрпеш күнімді қозы соңында сандалтқам. Күрсіне айтып жұртқа жырымды, естідім үнін ұмайдың, түркіден қалған түп қазығымды құшақтап тұрып мұңайдым. Балалығымнан, балғын ғұрпымнан, баян таптырар жоқ бейне, айналсоқ тауып алдым жұртымнан, айналып қайта соқ дейме. Бабамның бағзы күлтөкпесіне айналып қайта соғайын, жүрегім сонда бүлк етпесіне сезік келтірме ағайын. Қазықпау шалған арқаным қалған, қылына таңда тұнған шық, қайда жеткізер қаңтаруларман, атыңа бүгін ұр қамшы. Шідерім қалған ши арасында, арқар мүйізден бұтағы, шайнасып өскен ұяласында, күре тамырдан жұтады. Күрмеп байлаған қыл шылбырымды ат ағашында ұмытқам, тағдыр айдаған қыршын ғұмырды күн таластырып суытқам. Апамның күргөй күбіріменен сам жамыратып зерлендім, шайқалмасын деп тұнығын өлең көгеннен бұршақ тергенмін. Сарала қамшым сайда қалғанды ит мінбедім ирек қамшылап, қастер тұтпадым қайран арманды сарвайымнан сансырап. Байқамай қазған азап қабірін, адасқан ұлға айтарым, қайран арманым қазақ тамырым, қастер тұтарым байтағым. Баба ғұрпеді сарвайымым, салт санаң болған жарадар, тәңірім қылса тағы қайырымын, көрінді тыныш бабалар. Жүрек қашанғы қайғалып солар, тәңірім солай жазып ба, ардолың болсын айналып соғар, атамыз қаққан қазыққа. Дәулеткерей Кәбұлы, ақын, Қазақстан Жазушылар одағының мүшесі, 1977 жылы Монғолияның Баян-Өлгий аймағындағы Баяннұр сұмынында туған. Халықаралық шабыт фестивалінің гран-при иегері, түркі тектес халықтардың ел аралық поэзия фестивалінің лауреаты, Дарын мемлекеттік жастар сыйлығының иегері. Сүтті іңір, бүлдірген ағып түскенше, шер толғақ жыр жинақтары жарық көрген. Қазақстан тәуелсіздік алып, 91 жылы бөркімізді аспанға атқан уақытта бірінші ең үлкен ағамыз Қазақстанға бірден көшпен кетті, бірінші көшпен.
бұл жаңағы 5 жылдық еңбек шартымен еді ғой ол кезде сырттағы қазақтарды отанға шақыруда. Екінші жылы жиналып біз кеттік. Сонда Семей облысы Абрал ауданы қайтадан жаңадан ашылып жатқан уақыт. Сол уақытта біз Абрал ауданына келдік. Оспанның тұсындағы дүрбелеңдердің барлығында сол атақты Сұлубай деген адам болып өткен екен мына Дәулеткерейдің ауылында. Сұлубай батыр Қытайлар кезінде ұстап соны атып қинап өлтірген. Міне сол Сұлубай туралы жырларды, басқа да елдің басынан өткен оқиғалар туралы толғауларды біздің Дәулеткерей жатқа біледі. Атыңды Сұлубай деп әкем қойған, нұрым жәнтікейден ұртан ойған ай, секпіл тайшанған тұрғынды сағындым қалған құрбымдай. Жазықсыз жауым мені қойдың қамап, кетпейдай бұлық ұрдың әсті ойдан ай, шіңгілдің мөлдір суындай деп салған әнім Сұлубай. Түйелі көштер келеді. Сол көштің алдынан апамызбен бірге жүгіріп шығып, өтіп бара жатқан көшке айран алып шығып, осы дүниені көрдік. Менің бала жүрегімде сақталған бір қазақы көштің енді нағыз өз дидарын жанарымызға, жүрегімізге сіңірген баламын деп ойлаймын мен. Өзім көзіммен көрген дүниені шамамның келгенше қағазға түсіргім келеді. Бізге таныс ақындар қай ақын болса да өзіне таныс, өзіне бұрыннан белгілі туған өскен өлкесін, туған жерін жырлайды. Бірақ Дәулеткерейдің өлеңінде өзге ақындарға ұқсанатын бір ерекшелік. Бұның ауылы, бұның елі бір ескі көне заманнан, фольклордан, эпостан келген сияқты. Сонда біздің жайлауда мына көне түркінің бал-балтасы өте көп болады. Сынатас дейміз, сынтас дейміз. Сол сынтастардың ортасынан үлкен жуан кендір арқандарды тартып, 2-3 қабаттап, соған желі жасап, одан кейін сол бір күні ана ауылдың биесін байлаймыз деп жігіт-желеңдер сыланып шығады. Жота кездім, жүдедім, қыр басына түнедім, бал-бал тасқа бас сүйіп қалғып кетсем, тілегім таң нұрына боялсам, күнге құшақ жайалсам, бал-бал тастың жүрегі бүлк еткенде оянсам, бал-бал тасым, бал бөбек, саған дәл диян керек, құсасыма бабамның құлағымда зар бөлек. Бал-балым-ай, мұңлығым көк тәңірге құлдығым, туған жерге сен ғана байлап қойған кіндігін, құлағымда мұңлының әңіргештім, ілбідім, шекесін кеп қасып тұр, жұртта адасқан бір ұлым. Табаны жердегілер тиянақты, ал аспандағылар ауа райына қарай құбылады. Поэзиясынан қарағанда мұның шешендігі бірден аңғарылады. Бұл өзі қазіргі жас ақындардың көбінде жоқ. Кітаби өскен балаларда солардан өзгеше бір келбет танытады да, ақын болған соң әрине оның сөз байлығы өте мол болу керек, өте білімді болу керек. Меніңше осы Дәулеткерей өзінің ізденімпаздығыменен және өзінің тума осындай шешендігімен ерекшеленеді деп ойлаймын. Егер де темір ұстасы қалыпта құйып шегенде, қара бағдар қондырып, зер жүргізсе, ақын да өз өлеңін нағыз шеберлердей
қара сөзден алтын құйып шығарады. Ол дала мәдениетінің ортасында ер жетті. Даланың әлдейін естіп өсті. Болашаққа да ешкім өзгерте алмайтын далалық болмыспен аттанып бара жатыр. Түбінде біз бәріміз өзіміздің қазақы нағыз болмысымызға ораламыз. Қобыланды Қамбар, Ертарғын, Қыз Жібек Төлегеннің жырларын, Арқалық Батырдың жырларын ағаларымыз таңды таң құрып жырлайтын жатқа. Сол кезде сол батырлар жырының кейіпкері болғың келетін, болмаса сол батырлар жырындағы тұлпарлардың ұстап, ауыздықтап мінген келетін, соларды жаратқың келетін. Кәдімгі бүгінгі жасқа, бүгінгі балаға менің айтып отырған ертегі сияқылды естілуі мүмкін. Бірақ мен өз басымнан кешірген балалығым осындай балалық болды. Туған жерден айырылу, туған бесіктен айырылу, ол бір қарағанда ата жұртқа көшу оңай, бірақ туған жерін қалдырып кету. Туған ауылын, туған бесігін, өзінің ойнаған бұлағын, су ішкен бұлағын, ойнаған жаңағы жайлауын қалдырып кету, ол есі бар қазаққа оңай шаруа емес. Бұл үлкен трагедия әрбірден кейін. Міне, осы трагедияны бала Дәулеткерейде қатты сезінгендіктен барып, осындай керемет табиғи жырлар тудырған. Болар бала бесігінде бұлқынат, тұлпар болар құлын желде тұрып ойнайды. Тұяғы текті тұлпарды тұрысынан танып өскен Дәулеткерей, есейгенде еркіндікті ерекше сүйетін дала ақынына айналды. Оның тұла бойы еркіндік, табиғаты бостан болғандықтан, оның поэзиясында қыран қанаты талатын биіктікке көтерілді. Біз ақынның сыртқы келбетінен де, ішкі мазмұннан да дала батырының болмысын көреміз. Қол жайып, мал қайырып жүрген уақытымызда мен мінген тайдың не қолтығы сөгіледі, не тұрасын шауып алам, болмаса көзіне қамшы тиеді, болмаса арқасына ыстық шығады, болмаса сырғасы тайып кетеді. Сонда әкем жарықта ұрсатын еді, ай сенің осы тақымыңның желі бар деді. Мен 18 жылдан кейін бардым өзім сол қыстаққа, сонда әкем еккен ағаштан 2 терек қалыпты. Екеуі мәуелеп өсіп бәйтерек болған екен. Қалған ағаштың бәрін отаған, жыртып, жерді егін салған. Бір аға бәйтеректің басында кез құйрық ұя салыпты да, біріншісінде, екіншісінде бір аттың басы сүйегі тұр. Мен сұраймын, мына екіншісі қайда деп. Қалай екіншісі? Бұл бір уақыт дейді. Жоқ, екіншісі бар бұның. Мынаны іздеңіздер деп айттым, келесі жылы барсам, тауып қойды, жер жыртқанда көктемде шыққан. Бұл жаңағы көкала жорға мен алаяқ аттың бас сүйегі. Енді осы 2 аттың бас сүйегін мен әкем қайтқан кез, содан кейін екеуін мен жаңағы коробкаға салып, самолетқа салып, сол Монғолиядан сол екеуін көшіріп алып келдім. Риясыз балалығың есіңе түскен кезде, әкеңнің сөзі есіңе түскен кезде, әкең есіңе түскен кезде, жылқыны сағынғаныңда, сол уақытта бір өлең жазып едім. Көне жота көз тастап қырымына, туған далам телмірдім тұғырыма. Құлынымда қоңырау таққан елім, риясыз сенівем ырымыңа. Төбемізден төнгенде өңір, күн құранға қызыл тау көне тұғыр. Есіңде ме туған ел жұмасына 2 тайдың қолтығын сөгетін ол. Құба белден жортқанда өмір құлан, көкке самғап кететін көңіл қыран. Есіңде ме әкесі ұрсатын ұл, шеки басып қалғанда шегір құнан. Шаңын қосып шапқанда белге белдің, тізгін бермей көз ұшы дөңгелендім. Есіңде ме еңкілдеп жылайтын ұл, тайдырып сырғасын керденендің. Шапқан сайын сезімім тасқындарға, айналатын арманым ақшуланға. Есіңде ме кемсеңдей беретін ұл, қоңыр бесте тұрасын тас құрғанда. Тасқа, талға, жыраға соғылам деп, ойламаушем бір қазық жолығар деп.
Әкем сонда ұрсатын осы сенің тақымыңның әйтеуір желі бар деп. Апам сақта Құдай деп күбірлесіп, тербететін жанымды қыдыр бесік. Додағендім құйғыта шапқан күйді домбыраға жырыммен дүбір қосып. Базарында балгүннің бұла шақтың тізгін тисе қолыма тұра шаптым. Асау мінгім келетін ауыздықтап, жалықтырса меймырты жуасаттың. Соның бәрін түсірсем есіме бір, келер мекен қайтадан қошы көңіл. Қай сарқан сүйреткен қашағандай, қайда азытып барасың есіл өмір. Әкесі мен шешесі де қара өлеңнен қамшы өрген сөз шеберлер еді. Ақындар әулетінде өмір сүрген ақын өлеңнен өзге тіл бар деп ойлаған емес. Бүгінде әке құрметіне ашылған музей қалың көпшіліктің игілігіне жұмыс істеп тұр. Біздің ақсақалымыздың әкесі репрессияға кетті дағы, енеміз 25 жасында сол жаңғызлы кәпті тосып күтіп отырып қалған ғой. Онан кейін мен келгеннен кейін біздің үйде бір бала болса бітті, ол кісі өз балам деп барлығын өзінің бауырына басты. Соның Дәулеткерей өз кішісі болды, бірақ апасының кенжесі болды. Ол кісі менің өзімнің кенжем деп, бізге мысалы маңымызға бастырмай өзінің бауырына басып, өзі өсірді. Сонсын өзі Дәулеткерей бізде үйдегі балалардың барлығыдағы өнерден тым қара жеу болған жоқ. Ал енді Дәулеткерей 4-ші класстан бастап айтса бастады. Бізде ақпанда бөрісырғақ деген кішкентай амал бар. Бұл бөрісырғақ деген амал ақпанда қасқырлар ұйығады. Сол уақытта мынау ақтүтек боран, айналаң түгел қар, сол қасқыр ұйығатын бөрілердің жаңағы бір-бірімен жолығатын уақыты осы бөрісырғақ. Бұл ақпан айының 17-сі мен сол айдың 23-іне дейін, яғни 6 күн аралықтағы. Шіркін оның бабасы бақытты ғой. Бұрышы жоқ үйлерде өсіп өнген деп Ұлықбек Есдәулет жырлағандай, ол киіз үйдің қасиетін өне бойымен сезініп өскен балалардың қатарынан болды. Киіз үйдің түндігінен оған барлық ғарыштың есігі ашылды. Өрме өріп, асық ойнап, тұлымын жел тарап өскен бала ақынның өлеңдері де төрт аяғын тең басқан тұлпардай сұлу келеді. Бойына ерте қонған ақындық өнер оны үлкен қалаға алып келді. 95 жылы Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетіне оқуға түстік, қабылдандық. Ол кезде де қазақ әдебиетінің де, қазақ тілінің де майталма мамандары, үлкен ғалымдар сонда сабақ берді. Сөйтіп жүргенде 8 сері Мұхаммед Ханафия, Бахрамұлы Шақшақ деген тақырыпты маған Тұрсынбек Кәкішев ағамыз осы тақырыпты сен індетесің деді. Күтпеген жерден 8 сері тақырыбында ғылыми жұмысын қорғау біраз қиындықтар тудырды. Ханифаш Мәділаева деген апамыз, ғылым докторы, 8 серінің жаңағы әдебиет институтында қолжазбаларын жинаған. Тұрсекеңнің қосқандары бар, сол жинақты 2004 жылы кітап етіп шығардық. Сонда 8 серінің айналасында біраз дау бар, осы әдеби дауға түсіп қалдым. Қазақ әдебиетінің бетінде 2 жыл айтыстым. Сонымен мен ғылыми монографиям қорғаудан тыс қалды. Кедергілер көп болды. Екінші тақырып Бірімғали ағам, марқұм академик Бірімғали ағамыз тақырыпты өзгерттіріп қайтадан
Ақыт Қажы өлім жылының әдеби мұрасы деген тақырыпта. Кейін ол кісі қайтты, мен үлгермедім. 2010 жылы алдын ала қорғаудан өтіп, енді 11-дің ақпан айында қорғауға шығамын деп отырған кезде біздің система өзгерді. Ғылыми кеңестеріміз жабылды. Сондықтан бұл жұмыста аяқсыз қалды. Бүгінде Дәулеткерей Еуразия ұлттық университетінде қазақ әдебиеті кафедрасында докторант. Ақыт Қажы Өлімжіұлының әдеби мұрасы және қазіргі қазақ поэзиясы деген тақырыпта докторлық жұмыс жазу үстінде. Түркияның астанасы Анкарада Гази университетінде 70 күн ғылыми тағылымдамадан өттім. Ақын Түркияда Біріккен Ұлттар ұйымында қызмет жасаған Шеризат Тоғыру деген ақсақалды іздеп барды. Кемал Паша деген ауылда. Бұл кәдімгі Алтай тауы сияқты үлкен, кең жазира мекенді алған екен. Басы қарлы, бөктері қарағай. Сол жерде жылқы ұстап отыр. Түріктерге күнделікті демалуға келіп, қымыз ішіп, атқа мініп, сол жерде демалыс орнын ұйымдастырып қойған қазақ үйлер тігілген. Бұл дегеніңіз қазақтың қазақшылығын нағыз шетелде елге жұртқа танытып отырған ақсақалдың жігерлі қайраттысы. Екінші, өзімнің жаңағы диссертация тақырыбыма байланысты Ақыт Қажы Өлімжіұлының сонау жаңағы өркеншілік жылдарында 2 жасында сол Кашмирге кеткен, көште кеткен Ақыт Қажының қызы Мәстура апамыз қазір тірі Кония қаласында тұрады. Өзінің ұлы Джафердің қолында, 79 жасында қазір. Сонда сол апамызға барып әңгімелестім. Дәулеткерей қайта қалып жасаса да, қазақтың қара өлеңінің топырағында қайырылып түседі. Бұл қай шығармашылық ізденісте жүрсе де, барлық қазақ ақынының түнде келіп табан тірейтін жері, тоқтайтын жері қазақтың кәдімгі классикалық өлеңі. Дәулеткерей осының өнегесін көрсетіп жүр. Қазақ тұрмысындағы бір әдемі детальдар, штрихтар, қазақ басындағы күйлер, уайымлар, шерлер, көркем жырға айналғанда Дәулеткерейдің қолтаңбасы сол жерден табылады. Меніңше, бұл өте дұрыс бағыт. Дәулеткерей осы халінде қазақ поэзиясының ортасынан орын алып отырған құдіретті, талантты суреткер. Біздің басты құндылығымыз ұлт болатын болса, ұлтқа деген махаббат болатын болса, оны қалай да жаһанданған уақытта қазақылықпен әкелу керек. Мен қазағымды сүйсем, солай сүйем. Мен кешегі салтанатты көшімен сүйем. Мен қазағымды шұрқыраған бие бауымен сүйем. Мен қазағымды дастарханында қазы қарта жалжая босағасындағы күбісімен, сабасымен сүйем. Біз қазақты, бүгінгі жастар, ертеңгі жастар, сол барлық құндылығымен, барлық жәдігерімен, барлық бүгінде мұражайға тұрып болған заттарды сыртынан көріп қана емес, соны ет жүрегімен сезініп, соған махаббатын оятқан қазақ, ол патриоттың патриоты. Жан торсығымды жанға алған, жүрісі шайқап жорғамның, таңдайға татып саумал дәм, таң алды атқа қонғанмын. Өткелсіз өзен кештім де, жағаға шықтым жар бойлап. Берер қиын 5 күнде жалтарып қайтем жанды ойлап. Танытып арман таңшырай, атымнан түсіп қалмадым. Салымы қайтқан аңшыдай салымды суға салмадым. Қабырғалатып қар кештім, ат кірпігіне мұз қатқан, қасқырдай қызыл қан көшпін, қорқаудың жанын сыздатқан. Таңғы бір нәсіп тәңірден, жортуылда көп, жол қиыр, әкешім берген әмірмен, ертеңім болды ел күйір. Дәуренім осы шіркін-ай, жығасын күннің түн жықты, тебіндеп шыққан жылқыдай, теуіп жеп келем ырзықты.